Күлім қаққан жанарыңмен үн қатып, жүректегі өнерімді жырлатып, мен де келдім, армысыздар, ұстаздар, алдарыңызда сәлем беру бір бақыт. Келіп қалдым бүгін бұл жарысқа, тарихшылардың туын ұстап, кешіріммен қарарсыз кемшіл тұсқа. Таныстырсам өзімді, атым Баян, бұл сайысқа келгенмін қуана күліп, Қасен қызы боламын, жүзім жылы, салт дәстүрді ұстанған қыздың бірі, сатылғандай анам бар ақ жаулықты, тәрбиемен тер төккен менің пірім. Әділ қазы, алқасы, армысыздар, бейне бір жаңа жауған қармысыздар, ұстаздарға әділ баға беретін, әділеттен жаралған жанбысыздар. Бұл сайысқа келгендер кілең мықты, жүздерінен оқыдым білімділікті. Ал сәттілік тілеймін, әріптестер, озып алған нағыз мықты.